Саламатсыздарбы? Бүгүнкү видео лекциямыздын такырыбы невроз және оның симптомдары. Невроз дегенimiz не? Неврозга алып келетін себептер деген суракка келесі видеода жооп беремиз. Бул видеода тек невроз және оның симптомдарын карастырууга тырышам мен. Невроз дегенimiz узакка созулган психологиялык жаракаттардын, стресстердин, күйзөлүштөрдүн, шарасыздык сезимдеринин узакка созулуунан пайда болгон психологиялык ауыткуу, психологиялык жагдай деп айтсак болот. Невроздун халкаралык оорулар жиктемесинде невроз деген оору жок. Ол оору эмес, негизи ол акыбал, психиканын bir күйү, жагдайы. Халкаралык оорулар жиктемесинде невроз деген оору жок. Алынып тастаганына канча жыл болгон. Азыркы таңда невроздун орнуна ОКР, обсессивно-компульсивное расстройство, келесі паническое расстройство, үрүйлүү шабуулдар, келесі тревожно-фобическое расстройство, үрүйлүү фобиялык бузулуш, ауыткулар, неврастения, осындай бөлшөккен тағы бір бөлігі истерический невроз деген болған, сон истероидное расстройство личности деп осындай бөлөк-бөлөк ауыткуларга симптомдарына байланысты бір невроз деген психиканын бузулуусун ажыраткан халкаралык оорулар жиктемесинде. Сонун барлыгын косуп, осы симптомдардын жыйылысын бәрін коскандагы психиканын күйүн невроз деп атайбыз. Неврозга узак убакыттык адамдагы невроз метафоралык тил менен айтканда невроз дегенimiz адамдын жан дүнүйөсүнүн айкайы. Мен бул өмүргө, мындай өмүр салтына, мындай өмүргө ыраазы эмесмин деген бир айкай деп айтууга болот, бирок келесі видеода толук айтып берем сол жөнүндө. Енді невроз кезіндегі невроз симптомдарына токтолайлы. Биринчи симптом ол адам организмде болатын, невроз кезіндегі адам организмде болатын симптомдар немесе өзгерістерді айтайық. Биринчи асқазан бузулуштары, іш өтүү, немесе токтоосуз үлкен даретке, кичи даретке баруу. Адам экинчи организмдеги симптом адамдын кускысы келүүгө, дененин кышууы, көз көрүүдөгү нашарлык, көздүн өткүрлүгүнүн нашарлыгы дейт да. Келесі бас ауруу, бас айналуу, талып калатындай сезимде болуу, кыймыл козголустагы өзгерістер, адам тепе-тең жүрө алмай бара жаткандай болуп сезинет. Келесі дененин, аяк колдун терлегиштиги, аяк колдун истемей калатындай сезинүүгө аяк колдагы, жүрөктүн дүрсүлү. Келесі кулактын шыңылдауы, температуранын ар дайым жогору болуу, 37 градустан жогору болот кейбир неврозбен зардап шегүүчү адамдарда. Келесі симптому кан кысымынын көтөрүлүүгү, артериалдык кан кысымынын көтөрүлүүгү. Осы айткан барлык симптомдар денедеги невроз кезиндеги болатын, азыр мен айтып кеткен симптомдар барлыгын психосоматика деп атайды. Оған бөлөк бір видео арнайм, Кудай кааласа. Психосоматика деп атайды. Психосоматика дегенimiz қазір ол сау адамдарда да болот бул белгилер, бирок невроз кезиндегидей күнделикти кан кысымы көтөрүлүп жатырма, температура жогору болуу, немесе бас айналып, кулак шыңылдау деген күнделикти эмес, сау психикасы бузулмаган, ауыткымаган адамдарда да анда-санда көрүнүшү мүмкүн осы симптомдар. Мисалы, эгер сиз улуу адамдын касында болсаңыз, ол адам сизди баскарса, немесе сизге пассивная агрессия деген бар,
пассивді агрессияның белгілерін көрсетсе, сіз төмендетіп отырса, сіз ол адамның қасына бір барғанда құсқыңыз келуі мүмкін. Организм, ішіңіздегі жаныңыз белгі беріп жатыр. Екінші барғанда тағы құсқыңыз, екі рет, үш реттен бір адамның қасына барған кезде сізде осы қазіргі айтқан симптомдар байқалса, құсқыңыз келсе, немесе денеңіз қышыса, сол адамның жанына барғанда, жүрегіңіз дүрсілдесе, температураңыз көтеріліп, қан қысымыңыз көтеріліп жатқанын байқасаңыз, демек сіз улы адамның, сондай манипулятор дейді ғой, сол адамның қасында отырсыз деген белгіні білдіреді. Осымен бірінші бөлігі невроз дегеніміз не, невроз кезіндегі организмдегі болатын симптомдар деген сұраққа мен жауап бердім деп ойлаймын. Келесі невроз бұзылыстары бар адамның бойындағы қабылдаудағы өзгерістер. Қабылдау дегеніміз не? Қабылдауға байланысты симптомдарға айтып кетейін. Қабылдау дегеніміз